Қолөнер қол еңбегі. Адамды шыдамдылыққа, еңбекқорлыққа тәрбиелейді. Ұрпағым өнерлі болсын деген халқымыз ерте жастан қыз баланың бойына сіңіруге тырысқан. Қолөнер технологиясын ұлттық дәстүрге сай пайдалана отырып, шәкірт тәрбиелеп жүрген қолөнерші Апапет Леншина шәкірттері арқылы шәкірттерімен бірге шеберлік сабағын өткізіп, бұйымдардың жасалу жолы мен қыр-сырын түсіндірді. Бүгінгі біз шарамыз ол қазақтың өнері, қол өнеріне арналған салт-дәстүрдің ішіндегі бірі және бірегей қол өнер екені көпшілікке аян, соған арналған оған біздің серіктесіміз, кітапхананың досы Ақбөбет Леншина өз шәкірттерімен келді. Бүгінгі шәкірттерге, бүгінгі жас ұрпаққа осынау салт-дәстүрлерімізді насихаттап, оларды баулып соған, соны меңгеруге дағдыландырып жүрген осындай әріптестерімізге алғысымыз шексіз. Құрақ құрауымен ойылы өріне құрастыру, бесермен әшекей бүйім жасайтын оқушылардың қолы әбден жаттыққан. Оқулар шығармашылық дүниелерге қызығып, жаңа технологияларды да игеруде. Бұны мен Абай атамыздың 70 жылдығына арнай істедім. Бұны тоқыдымдар. Абай атамыздың 70 жылдығына істедім. Халық қажетін өтейтін қолөнер бұйымдары бүгінде сұранысқа ие, сондықтан көненің көзін заманауи бағытта да жаңғыртып, әрі оны игеруге тырысқан қыздардың қадамы қуантады.